Санкт-Петербургте тағы да жарылыс. Васильевский арал ауданындағы оқыс жағдайдан бір адам жараланды. Соңғы мәліметтерге қарағанда белгісіз зат Санкт-Петербург технологиялық университеті студентінің қолында жарылған. Қазір ол ауруханада жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлердің хабарлауынша өміріне еш қауіп төніп тұрған жоқ. Жарылыс болған кітапхана аумағы қоршауға алынып, тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Айта кеткен жөн, 3 сәуірде Санкт-Петербургте Сенная площадь және Технологический институт метро станциялары арасындағы туннельде жарылыс болған еді. Салдарынан 15 адам ажал құшқан. Я слышал, да. Қатты дыбыс естідім. Сыртқа шықсам, бір топ адам жиылып қалыпты. Жерде жатқан жігіттің өн бойын қан жуып кеткен. Тіпті жарылғыш саусақтарын жұлып әкеткен.